Баламен ананың денсаулығы отбасын жоспарлау және қалаған денсау баланы дүниеге әкелу. Бүгін аналар слетіне келген елімізге танымал дәрігерлер ақтөбелік ақхалаттылармен бірге осы өзекті мәселен талқылады. Неке сарайында өткен шараға әлеуметтік қызметкерлер де қатысты. Ана мен бала ұлттық орталығының директоры, медицина ғылымының докторы профессор Талшын Үкібасованың сөзінше, былтыр елде 80300-ден көп аборт жасалған. Бұл көрсеткіш соңғы 10 жылмен салыстырғанда 3 есеге аз. Дәрігер кей әйелдердің жасанды түсік жасатуға мәжбүр болатынын айтады. Ол мәжбүрлігі тек қана экономика жағдай емес, сонымен бірге негізінде әлеуметтік жағдайға, денсаулығына байланысты болады. Осы мәселелері бүгін көтеріледі. Сонымен бірге аборттарды қаншама бізде істеуге болады, біздің елде деген сұрақ туып жатыр. Негізінде енді абортты жақсы өмірден істемейді ешкімде, солай мен өзім ойлаймын, неге десеңіз, мен 40 жылдың ішінде осы салада жұмыс істеп келе жатырмын. Жаңа қуанып абортқа келген әйел көрген жоқпын. Әлеуметтік психологиялық жағдайлар себеп болады. Денсаулығы да әлсіреуі мүмкін. Аймақта былтыр 3000-ға жуық қыз келіншек көтерген баласын алдыртып тастаған. Статистикаға сүйенсек, әр босанған баланың саны бойынша 17% жүктілік жасанды түсік жасатумен аяқталған. Аборт жасататындар 18 пен 45 жас аралығындағы қыз келіншектер. Аборт жасатуды заңмен шектеу біздің елде әзір қолайсыз, дейді мамандар. Себебі бала туып тәрбиелеу үшін әр отбасында жағдай болуы керек. Тіпті контрацептикалық дәрілерді сатып алуға қаржылары жетпейтіндер бар. Бал мұндай дәрілерді елде әйелдердің тек 30% ғана қолданатыны анықталды. Біздің елде енді аборттардың саны азайды, бірақ әлі ары қарайда оны азайтатын мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Сол мүмкіншілікті көтеріп, әйелдеріміздің отбасының саналығын көбейтетін болсақ, ұлғайтатын болсақ, онда аборттарды азайтуға да болады. Бірақ аборттың тек қана аборт емес, семьяны жаңа жоспарлау үшін контрацептивтер де керек. Ол жағында қарау керек. Біреудің қолы тиеді, ол контрацептивке, екінші адамның қолы тимейді. Ол әйел мысалға ойлайды, бұл я өзіне 2000-ға контрацептив алама бір айға, әлде 2000-ға баласына жаңа тамақ алама. Осында қарау керек. Сонда бар аборты шектеуге болады заңның ретінде. Қазір баланы жоспарлауды түрлі аурулардың алдын алуды көздейтін арнайы бағдарлама бар. Ол үшін мемлекеттен қаржы бөлінеді. Аймақта былтыр 22 сәби даун синдромымен дүниеге келген. Олардың 77%-ында уақытылы анықталған диагнозға қатысты шараны тексеруге ата-аналар қарсы болған. 27% жүктілік кезінде дәрігерлердің есебіне кеш тұрған. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.